Халық ауа райын қалай болжаған? Халқымыз табиғат тылсымын ерте заманнан-ақ түсініп, оны өзінің тұрмыс тіршілігіне арқау етіп қолдана да білген. Солардың бірі халықтың ауа райын болжау тәсілдері еді. Жазы қысы далалық өмірде тіршілік еткен халқымыз өздері тұрған өлкенің табиғи ерекшелігі мен құпиясын терең білгендігі сондай, айсыз түнде жұлдызға қарап жол тауып, көз аштырмас боранда жердің шөбіне қарап ел тауып, құс, жан-жануар, құрт-құмырсқа тіршілігіне зер салып, ауа райын күні бұрын болжап, ерте қам жасап отырған. Енді қазақтардың ауа райын болжаудағы қалыптасқан қағидалары мен тәсілдеріне тоқталайық. Бұлар халық даналығын жадына ұстаған қариялар мен жұлдызшы есепшілер аузынан жазылып алынған. Мысық босағаны немесе ағаш тіреуді тырналап мазаласа, ауа райы қатты бұзылады, жел тұрады, немесе боран болады. Мұндайда үй иелері боран шақырып тұр деп мысықты зәбірлеп ұрсып жатады. Бұл дұрыс емес. Ол боран шақырып тұрған жоқ, күн райының бұзылатынын хабарлап тұрғаны. Мысық керіліп ұйқыға берілсе, онда ұзақ уақыт бойы ауа райы қолайлы болады. Тауық жоғары қонақтаса, жаңбыр болады. Қыста тауық ерте қонақтаса, күн суытады. Тауық жерге аунап, қанатын қағып тазалана бастаса, жаңбыр жауады. Жаңбыр сіркіреп тұрғанда тауықтар далада жем іздеп жүрсе, онда ақ жаңбыр болады, яғни жаңбыр ұзаққа созылады. Әтеш қыстыгүні бір аяғын көтеріп тұрса, аяз болады. Жаңбырлы күндері әтеш таң ата шақырса, күн ашылады деген сөз. Үйрек бір аяғымен тұрып, басын қанатының астына тықса, аяз болады. Аязды күні қанатын желпінсе, аяз сынады. Қыста қаздар қаңқылдаса, жылы болады. Аяқтарын бауырына тығып жатып алса, күн суытады, немесе боран болады. Қаз бен үйректер суға шомылып, қиқулап, қанаттарын қомдап мазасызданса, ауа райы бұзылады. Қызылқаз, қоқиқаз былтырғы ұясын жөндемей жұмыртқаласа, жаз құрғақшылық болады. Егер ескі ұяны жөндеп биіктететін болса, жаңбырлы болады. Құстар ертемен жем іздеуге асықса, күн жауын шашынды болады. Далада көкектің көку деген даусын жиі естісеңіз, алдағы күндер ашық болады. Шағалалар өзен, теңіз бетінде ұшып жүрсе, күн ашық болады. Егер жиектеп жүрсе, күннің бұзылатындығының белгісі. Бозторғай ән салса, күн ашық. Өзі көрінсе де, үнсіз жүрсе, жауын жауады. Қарлығаштар аспанда самғап, биіктеп ұшса, күн ашық, төмендеп ұшса, жаңбыр жауып, жел болады. Қатты жел, дауыл алдында құмырсқалар әбігерленіп, мазасыздана бастайды. Құмырсқалар илеуін құрғақ жерге салса, жауын, дымқыл жерлерге салса, жаз құрғақшылықтың белгісі. Егер құмырсқалар илеуінің аузын бекітіп алса, ұзақ жаңбыр болады. Құмырсқалар илеуін биіктеу жерге салса, су тасқыны болады, немесе қатты жауын жауып, су деңгейі көтеріледі. Қарақоңыз тығылатын жер іздей бастаса, көп ұзамай жаңбыр жауады. Бал аралары топтанып, шырын жинауға аттанса, күн ашық. Егер ұясынан ұзамаса, ауа райында өзгеріс болады. Егер ара жұмысын ерте бастап, кеш аяқтаса, жауын шашын ұзаққа созылады. Ал ұяларынан шықпай, ызыңдап отырып алса, көп ұзамай жаңбыр жауады. Аралар омартадағы өздері кіріп шығатын тесігін жартылай жапса, қыс суық болады. Ашық қалдырса, қыс жылы болады. Жауын құрты жер бетіне шықса, жаңбыр жауады. Балықтар су бетіне шығып, шапшып ойнай бастаса, жауынның белгісі. Қыс қатты болатын болса, тиін ұясын төмен жерге, жылы болса, жоғары жасайды. Ашық күндері тиін ұясынан шықпай қойса, күн райы бұзылады. Киік топ-топ болып басқа жаққа бет алса, онда ауа райы қатты бұзылып, суық болады деген сөз. Сиыр танауын тартып, мүйізін шайқаса, дауыл немесе боран болады.
жауын немесе боран жұма күні басталса, ол келесі жұмаға дейін созылады. Ай шалқасынан туса, шаруашылыққа ауа райы қолайсыз болады. Қыста күн құлақтанса, қатты аяз болады. Жазда күн кенет ысып кетсе, ұзамай жауын жауады. Өлара жауын шашынды болса, жаңа ай шаруаға жайсыз болады. Күн бұлтқа батса, келесі күні жауын шашынды болады. Ашыққа батса, күн ашық болады. Қара торғайлар топтанып ұшып, аспанда неше түрлі қимылдар жасаса, күз ұзаққа созылады. Жылан мезгілінде ұйықтамаса, күз ұзақ әрі жылы болады. Ордалы жылан құрт-құмырсқа топ-тобымен басқа жаққа көше бастаса, көп ұзамай жер сілкінеді, болмаса басқа бір табиғаттың тосын апаты болады. Ит ұлыса жаманшылық немесе табиғат апатының белгісі. Аяқ-қолы сынған адамдардың сүйегі сырқыраса, ауа райы өзгереді. Жазда құйын көп болса, қыс аязды болады. Егер қараша айында күн күркіресе, қыс қысқа болады. Жаз найзағайлы болса, қыс жайлы болады. Көктемде күн көп күркіресе, егін, шөп мол болып шығады. Егер қой тұяғымен төсін қаситын болса, қыс боранды болады. Қой тісін қайраса, боран немесе дауыл болады. Батар күн қызыл шапаққа малынса, келер күн жазда ыстық, қыста жұмсақ болады. Қыста күн құлақтанып шықса, суық болады, құлақтанып батса, суық сынады. Егер бұлт ортасынан ыдыраса, ауа райы бұзылады. Егер шетінен ыдыраса, күн жылынады деген сөз. Оңтүстіктен ұзақ соққан жел өзгеріп шығыстан соқса, ауа райы жақсарады да, батыстан соқса, ауа райы қатты бұзылады. Жаз айында аңызақ ыстық болса, ол қыста қатты аяз болатындығының анық белгісі. Қызара батқан күн желдің, ашық сары болып батқан күн жаңбырдың белгісі. Күн шыжып, тымырсық болса, артынша найзағайды күте бер. Ай қызыл түспен қораланып, әлгі шеңбер кеңейіп барып жоғалса, келесі күні ашық болады. Осында екі шеңбер немесе күңгірт бір шеңбер қатты суыққа көрінеді. Егер ай бұлыңғыр болса, жаңбырға қарсы, ал ашық түсті ай ауа райының ашық болатындығын білдіреді. Аққу солтүстіктен оңтүстікке қарай кеш қайтса, күз әрі ұзақ, әрі жайлы болмақ. Емен ұрығы көп жылы, қыс қысады. Желсіз күні түтін жерге қарай шалқыса, бұдан соң қыс күні қар, жаз күні жаңбыр күт. Бұлтты болса да түтін көкке шаншыла шықса, ауа райы жақсы болмақ. Суық күні терезе әйнегі мен жақтауы терлесе, күн жылынады. Жазда терлесе, ауа райы бұзылады. Суық күндері қораз ерте шақырса, жанға жайлы жылы күн болады дей бер. Мысық пешке тығылса, аяздың алды сол болар. Ит аунаса, жаңбыр жақын деген сөз. Жаңбыр алдынан балық қармаққа бар, қармаққа балық түспесе, желден хабар. Қой сүзіссе, жел болар. Өгіз құйрығын шошайтып жоғары көтерсе, қатты жел. Шошқа қасынса, жылы, шыңғырса, жауын шашынды болады. Егер шошқа сабан тасыса, дауыл болмақ. Жылқы ішін тартса, күн бұзылады. Пысқырса, жаңбыр жауады. Көктемнің басында қарға суға шомылса, күн жылынады. Торғай шаңға аунаса, жаңбыр жауады. Тұман жер бауырлап құласа, ашық күннің хабары. Бұлт жер бауырласа, күн суытады. Әрі-әрі жаңбыр тамшысы жауын шашында дымқыл күннің ұзақ тұратындығын білдіреді.